Сәлем достар, бүгін сіздермен вареники творогтан жасайтын боламыз. Ең алдымен қамырымызды жақсылап илеп аламыз. Оны екіге бөліп 15 минутқа жұмсаруға қойып қоямыз. Қамырымызды осылайынша жұқалап жайып аламыз. Одан кейін оны төрт бұрыштап кесіп, қамырымызды төрт бұрыштап кесіп алғаннан кейін ішіне творогты салып, осылайынша түйеміз. Вареникиді домашний творогтан дайындаған дәмдірек болады. Ендігі кезекте біз қайнап тұрған суымызға осылай вареникиді салып 10-15 минут қайнатып аламыз. 10-15 минуттан кейін вареникимізді осылайынша сүзіп аламыз. Үстіне жабыспау үшін және дәмін шығару үшін біз сары майды жағамыз. Вареникимізді осылайынша укроп сеуіп сәндейміз. Дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын. Ұнаса лайк басып тіркеліп кетіңіздер.